Қазіргі білім беру жүйесінің мақсаты еңбек нарығында сұранысқа ие, бәсекеге қабілетті, жан-жақты құзыретті мамандар дайындау екені белгілі. Бүгін Тараз өңірлік университетінде жұмыссыз азаматтарға арналған мүмкіндіктер алаңға бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтті. Онда білім беру мекемелерінің басшылары, жұмыспен қамту орталығы, жастар басқармасы, жаңа Жамбыл фосфор зауыты филиал басшылары қатысып, өздерінің жұмыс бағыттары жөнінде баяндады. Әріптесім Қасымжан Байкүшіктің сюжетінде. Өткенге қарап басымызды иеміз, ертеңге қарап білек сыбанамыз. Бүгінгі студент ертеңге жас маман, бүгінгі бала ертеңге азамат. Болашақта ұлттық сана сезімі оянған, рухани ойлау дәрежесі биік, ойы мен сөзі қабысқан кемел адамды тәрбиелеу осы жас мамандарға байланысты. Сондықтан да олардың оқу бітірген соң алдағы жүрер жолына алаңдау орынды. Жалпы бұл ұйымдастыру мақсаты біздің бітіруші түлектеріміз 4-ші курстарға жұмысқа орналастыруға көмек көрсету. Негізгі біздің қазіргі таңда білім беру бағдарламаларының жаңарғандығы туралы ақпарат беру. Жалпы жұмыс берушілермен біз әрдайым тығыз байланыстамыз. Жұмыссыздық мәселесі еліміздегі өткір проблемалардың бірі. Осындай үлкен мәселенің алдын алу үшін ұйымдастырылған мүмкіндіктер алаңы жастарға серпін берері сөзсіз. Шараның негізгі көздегені жұмыс беруші мекемелер қажетті мамандар таңдауларына, ал жұмыс іздеушілерге жұмысқа орналасуларына мүмкіндік беру және кеңес алу. Біз осы студенттерді қазбатқан 4-ші курс студенттері өз мекемемізге шақырудамыз. Омен қоса Қазақстанда біз Таргумен тағы бір жоба жүргізіп жатырмыз. Себебі бізге келетін студенттер көбінесе бізге келуге қорқады. Себебі бізде жоғары деңгейде сабақ беру керек, одан кейін ағылшын тілінде сабақ беру керек. Сол себептен бұл студенттерді өзіміз тарту үшін біз Таргу ұстаз институтымен бірлесе жұмыс жатырмыз. Кез келген мемлекеттегі жұмыссыздық мәселесінің белең алуы қоғамға қауіпті. Сондықтан да мұндай жұмыссыз жандарға арналған мүмкіндіктер алаңы жиі ұйымдастырылып тұрса игі. Өйткені халықты жұмыспен қамту масылдықтан арылып патерналистік көңіл күйді қалыптастыруға септігін тигізеді. Қасымжан Байкүшіков, Қанат Бақытұлы, Айқын Ақпарат.